Англия жасөспірімдерге екпе салуды бастап кетті. 11 мен 15 жас аралығындағы оқушылар Pfizer мен BioNTech вакцинасының бірінші дозасын қабылдап жатыр. Ғалымдар оның қауіпсіз, ал жанама әсерінің өте сирек жағдайда байқалатын айтады. Ең бастысы вакциналау науқаны оқу процесінің тоқтамауына септігін тигізуі тиіс. Лондондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Жасөспірімдерге екпе егу ковидтің мектепте таралуын толығымен тоқтатпайды, бірақ жұқтыру жағдайларын азайтуға көмектеседі. Мәліметтерге сәйкес, вакцинаның бір дозасының өзі дельта штамын жұқтыру қаупін шамамен 55%-ке кемітеді екен. Медицина қызметкерлерінің пікірінше, екпенің екінші компоненті балаларға әзірге көктемге дейін салынбайды. Ұлыбританияда кәмелет жасы ретінде 18 жас бекітілген. Бірақ егер жасөспірім вакцинаның өте сирек жағдайда байқалатын жанама әсерінен қорықпаса, әке шешесінің рұқсатынсыз-ақ екпені ерікті түрде қабылдай алады. Көп жағдайда бала да, ата-ана да қарсылық білдіріп жатқан жоқ, дейді биліктегілер. Біздің ойымызша вакцинаның берер пайдасы зияннан әлдеқайда асып түседі. Біздің қолымызда дәрігер әріптестерімізден келген бұл тартпас айғақтар бар. 2020 жылдың наурызынан бергі білім берудегі олқылықтар балаларға ауыр соқты. Олардың денсаулығына, психикалық жағдайына қатты әсер етті. Бұл тенденция әсіресе тұрмысы нашар отбасылар тұратын аудандарда ерекше байқалды. Балалардың барлығы дерлік ауруды жеңіл түрде өткізеді, дейді мамандар. Соңғы 12 ай ішінде Англияда 25 бала ковидтің құрбанына айналыпты. Көпшілігінің денсаулығында бұған дейінде айтарлықтай кінәрат болған. Тек 6-ау ғана бұрын соңды ауырмаған. Англияда екпені мектептерде, Уэльсте вакциналау орталықтарында, Шотландияда клиникаларда кезекке тұрып қабылдауға болады. Солтүстік Ирландиядағы жасөспірімдерді вакциналау қазан айында оқу орындарында жүргізілмек. Меніңше қатарластарымның бәрі риза. Енді біз ковидтен қорықпай көшеге шыға алатын боламыз. Мен екпе алу туралы дұрыс шешім қабылдаған ұлыммен мақтанам. Оқушылардың барлығы мектепте оқулары керек деп есептеймін. Вакцинаға наразы топтар мектептерге келіп, кедергі келтіруі мүмкін. Бұл жағдайда мұғалімдер дереу полицияға хабарлауы керек. Pfizer компаниясы өз вакцинасының 5 жастан 11 жасқа дейінгі балаларға да қорған бола алатындығын дәлелдеп отыр. Енді екпенің ақш, Еуропа және басқа да елдердегі жеткіншектердің қабылдауына ресми түрде рұқсат берілуі күтілуде. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін.